Шымкентте парақорлық пен жымқыру фактілер бойынша құқық қорғау, құрылыс және білім саласы көш бастап тұр. Одан кейін денсаулық, салық және жер қатынастары тізімде бар. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаменті басшысының бірінші орынбасары Талғар Серікбаев айтты. Сондай-ақ ол биылғы 8 айдағы сала қызметінің нәтижелерімен бөлісті. Атқарылған жұмыстармен таныстырған департамент басшысының бірінші орынбасары жыл басынан бері 63 қылмыс анықталған атап өтті. Олардың 45-і сыбайлас жемқорлық сипатында, жымқыру фактілері бойынша 17, парақорлық бойынша 30 қылмыс тіркелген. Салалар бойынша анықталған қылмыстардың ең көп саны құқық қорғау блогында 13 қылмыс, құрылыс саласында 12, білім 8, денсаулық 7. Салық және жер қатынастары салаларында 3 қылмыстан тіркеліп отыр. Сыбайлас жемқорлық жасаған үшін 29 тұлға әшкереленді. 16-сы сотталды. Күдікті адамдардың 40%-дан астамы мемлекеттік органдардың басшылары болып табылады. Сонда Талғар Серікбаев пара алу, беру фактісінің жолын кесуге ықпал еткен азаматтарға арнайы сыйақы қаралатындығын жеткізді. Ол үшін 14-24 кол орталығы жұмыс істейді. Мәселен, бұған дейін сыбайлас жемқорлықтың алдын алған 11 шымкенттік тұрғынға 2 миллион теңге шамасында сыйақы берілген. 2020 жылдың ақпан айында үкіметпен сыбайлас жемқорлық фактілері туралы хабарлаған үшін азаматтардың көтермелеудің жаңа жүйесі туралы қаулы қабылданған болатын. Үкімет қаулысының жаңашылықтарына сәйкес, бұдан былай сыбайлас жемқорлық фактісі туралы хабарлаған адам соттың айыптау үкімінен кейін пара немесе залал сомасын 10%-нан ала алады. Бірақ бұл көрсеткіш 4000 айлық есептік көрсеткіштен аспауы тиіс. Қазіргі таңда департамент тарапынан бизнес пен инвесторларды қорғау жобасы іске асырылуда. Сондықтан кез келген кәсіпкерлік объектісі мемлекеттік органдар тарапынан қысым көрген жағдайда департаментке жүгінуіне болады. Айтып өтейік, жыл басынан бері қала тұрғындарынан департаментке 1083 арыз шағым түсіп, тиісті шаралар атқарылған. Перизат Ортай, Мұрат Адинаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.